Сарыағаш медресе колледжінің инфрақұрылымы. Қыздар жатақханасы 3337,2 шаршы метр. 3 қабатты. Ұлдар оқу корпусы 3704,2 шаршы метр, 5 қабатты. Қыздар оқу корпусы 2494,4 шаршы метр, 4 қабатты. Ұлдар жатақханасы 1473,4 шаршы метр, 2 қабатты. Спорт кешені 1716,2 шаршы метр. Бассейн 722,7 шаршы метр. Дәретхана 836 шаршы метр, 2 қабатты. Мешіт 11173,6 шаршы метр. Құран үйрететін орталықта 50-ге жуық қари бар. Қыздарға арналған жаңа оқу ғимараты 3750 шаршы метр, 5 қабатты. Ұстаздар үйі 3240 шаршы метр, 3 қабатты. Біздің уақыттар. Жақсылық істеудің жолы сан алуан. Сол қайырымдылық көмектің маңызды бір түрі, яғни үзілмейтін садақа уақып деп аталады. Қазіргі уақытта Абдуғапар Сманов шатыры 1000 шаршы метр, Закария Сманов шатыры 529 шаршы метр, балық орталығы 720 шаршы метр, дүкен, наубайхана, асхана 400 шаршы метр жұмыс істеп тұр. Аталған орындардан түскен барлық кіріс медресе қажетін өтеуге жұмсалады.